Так, болды. Енді бізге смело бере берсек болады. Так, сомен. Қазір екеп тоқтап едік. Ең соңғы есепке. Мына жерлерді уже айтып кеттік, бәрін айтып қойдық мына бәрін. А міне, мына жерден басап 37-ден басап түсіндіре берші. 37-ден бастап түсіндіре береміз. Алюминий нитратының 4 молекуласы және магний сульфатының 1 молекуласы диссоциация салынғанда түзілетін аниондар саны дейді. То есть алюминий нитраты формасы алюминий NO3 3 еселенген, дұрыс па? Оның 4 молекуласы деп тұр. То есть алдында 4-ті бар. Егер сіз мынаны диссоциация салатын болсақ, онда кезде қалай болады? Алюминий мына жерге алдында коэффициент саны 4 болғандықтан, алдында 4, алюминий и заряды 3 плюс. Плюс, егер мынаның алдында ешқандай сан болмаса, 3-ті жай ғана NO3-тің алдына шығара саламыз. Ал егер алдында сан болса, индекс саны коэффициент санына көбейтіп 12 NO3 минус дейін. Бұл бітті. Дәл осылай магний сульфаты дейін. Магний SO4. Оның бір молекуласы, значит, алдында ешқандай сан жоқ деген сөз. Сол күйінше екен. Так, мына жерге магний 2 плюс, плюс SO4 2 минус. Сізге не деп тұр? Диссоциация салынғанда түзілетін аниондар. Яғни аниондар деген сөз заряды минустар. Мынаның алдында 12, мынаның алдында ешқандай цифра жоқ, ол 1 деген сөз. 12-ге 1 қоссақ 13. Жалпы 13. Я дәл осы жерде катиондар саны қанша десе, ол кезде заряды плюс болғандарды алсаң, мына жақта 4, мына жақта 1 қоссаңыз 5. Түсінді ме? Ал кейбір жағдайларда сізді керісінше былай сұрауым мүмкін. Барлық иондар саны, яғни катион, анион деп бөліп жарып отпайды, вообще бәрін сұрай салады. Ол кезде былай істейсіз. 4-ке 12 қосасыз 16, 17, мына жақтағымен 18. Демек барлық аниондар саны 18 деген сөз. То есть барлық иондар саны 18 дей саласыз. Түсінікті ма? Яғни. Бұл қатты қиын емес. Түсінікті ағай. Тез түсініп аласыздар. Натрий фосфатының, давайте енді мынау натрий фосфатының кін сіздер сұрақ қойыңыздар. Мен жазып беремін, сіздер есептейсіздер. Натрий фосфатының 5 молекуласы дейді. Және алюминий сульфатының 3 молекуласы. Натрий фосфаты формуласы натрий 3 PO4. Ештеңе жазылмайды екен ғой. Жазылмайды. Осының 5 молекуласы деп тұр. 5. Значит, естейді, иондар қыдырған кезде 5, натрий плюс, плюс, PO4-тің алдына ештеңе шықпайды. Бай жайғаны 5, PO4. Ей, стоп. Значит, 3 қой, 3-ті 5-ге өтсем, 15. 15 натрий плюс. 15 шығады вообще. И PO4, 3 минус. На индексте сан болса, ол коэффициент санына көбейді. И на аяқта еще не деді, алюминий сульфатының 3 молекуласы. Алюминий 2, SO4, 3. Оның 3 молекуласы десе алдына 3 қоя саласыз. Сонда индексте тұрған 2-ні 3-ке көбейтсеңіз 6 6 алюминий 3 плюс 3 плюс 3-ті 3-ті 3-ке көбейтсем 9 9 9 SO4 2 минус. 2 минус. Болды. Енді бұл жолы нені сұрап жатыр? Сульфат катиондар саны, яғни заряды плюстар. Мына жақта 15, мына жақта 6 қоссам 21. Болмайды да нұсқасы. 21. Есеп осылай болды. Түсінікті ғой да? Аха. Иә. Так, түсінікті болса келесі. Жаңағы көптен күткен сіздің есебіңіз 200 грамм тұздың молекуласынан 40 молекуласы иондарға диссоциацияланса, оның диссоциациялану дәрежесі қанша? Бұған байланысты есебіміз формасы мынандай. Альфа тең N бөлінген үлкен N көбейтілген 100%. 100% деген формасы аласыз. То есть бұл жердегі альфа деп отырғанымыз диссоциациялану дәрежесі. Альфа дегеніміз N ол иондарға ыдыраған молекула саны, үлкен N жалпы молекула саны. Болды. Басқа айтар дым жоқ бұл жерде. Альфаны сұрап жатыр. N ол 40 сізде. Үлкен N есептің шартында тұр, ана жерде 200 көбейтілген 100%.
Мына екеу қысқарат, мынау 1, мынау 2 болады, 42 болсаң 20. Яғни дистанция 20. 20. 20 деген ғой. 20 болса. Иә, иә, қателестім. Тай есеп түсінді ме? Иә, айтты. Так, келесі 47. Бұл жолы енді керісінше сізде диссоциацияланған дәрежесі бар. Сізден нені сұрап жатыр? Диссоциацияланған молекула санын сұрап жатыр. Түрлендіре саламыз ба формуланы? Иә, дәл жаңағы формуланы қоясыз, бірақ чуть басқаша болады. Яғни альфа тең n бөлінген n көбейтілген 100% деген алып келіп орнына қойып мысық, диссоциацияның дәрежесі 95%. Яғни альфаның орнына 95 дейсіз. Тең диссоциацияланған молекула саны белгісіз, n қанша екендігі белгісіз. Үлкен n 120. Көбейтілген 100. 100-ді n-ға көбейтесіз, 120-ны 95-ге көбейтесіз. Содан n қанша? 114 шықты ғой. 114 болды, все. Ответ 114. Есеп осылай шығады, 2 n. Так, үшінші слайд. Келесі 41. Алюминий сульфатының диссоциациялану теңдеуінің диссоциация теңдеуінің барлық иондар саны. Шу. Алюминий сульфаты десе болмас қалай болды? Мына жаздық. Алюминий 2 SO4. SO4 шешілген. Шешілген. Диссоциацияланған кезде 2 алдына шығып кетеді де. 5 болады. 2 алюминий 3 плюс 3 SO4-ні алынашады. 3 SO4 2 минусында 3 болады. Барлық иондар 5. 5, иә. Жауап. Сорета. Келесі. 42. Екі сатыда диссоциацияланатын қышқылдар дейді. Екі сатыда так. Мынау 1, мынау да, мынау тем более негіз бұл. Екі саты болған күннің өзінде де бір сатыда болады. Так, мынау 3, мынау 1, аммоний 1, H2 1, 1, 1, 1, 1. 2. H2 4. H2 4. H2 4. И? H2 4. Варианты болады. Екеу. Эй, топ. Аға, үшеу ғой ма? Соңғы үшеу ғой тұрған. Так, мынау просто H2 силициум ол бізде тұнба ғой. Иә, ол жатпайды да. H2 су ғой мен H2 силициум жатпай ма сол? Иә, мынау мынау белгілі болған донысқасы болды. Так, барий гидроксидінің диссоциациялану теңдеуінің теңдеуін жаз дейді. Мен оны бірінші жазып көрсетемін сіздерге, сосын барып соған қарап мына жерден қазір таңдаймыз қайсылары болады екен. Барий гидроксидін F пен G. Барий OH екі еселенген диссоциацияланған кезде бірінші барий OH плюс OH болады. Ош минус. Бұл бірінші сатысы. Екінші сатысында не болады? Барий, ош, плюс. Плюс. Екі плюс мен ош минус қой. Ош минус. Емен жи варианты отында. Жинақтаған кезде ол қалай болады? Нақта барий ош пен нақта барий ош қысар кетеді. Қалады сонда барий, ош, екі. Да, астында. Барий 2 плюс. Барий 2 плюс. 2 минус. Оштан жалпы 2 десеміз. Так, осы айтылғандар бар ма? Нау вообще сәйкес келмейді екен. Нау да тоже самое. Не. А жерде бас жағы сәйкес келмейді. Не, мен Z сәйкес келеді ағай. Так, D нұсқасы келе ма? Так, D шамалы келеді, бірақ мына жерде заряды жоқ ма бар едік. Мына жерде міне. Нау жоқ. Иә. Сол себепті D жауап болмайды. Е жауабын сәйкес келеді. F нұсқасы вообще сәйкес келмейді. Екінші сатысына G сәйкес келеді. G сәйкес келеді. Мына жауаптар Е және G нұсқасы. Түсінік ма? Так, келесі 44-ші есеп. 44-ші есеп өте бір күшті есептердің бірі, көп біле береді. Мына 45-ші есепті тоқсамай, көп келеді. 2015 ОБТ-дан бері келіп жүр. Күміс нитраты ерітіндісіне артық мөлшерде натрий фосфатының ерітіндісін құйғанда 5.98 грамм тұнба түзілді.
күміс нитратының ерітіндісіндегі күміс ионының санын анықта дейді. Күміс нитраты оған натрий фосфатын қосам. Натрий 3, ПО 4. Сол кезде не болып? Күміс фосфаты түсіледі. Күміс 3, ПО 4. Аргентум 3, ПО 4. Күміс натрий нитрат. Натрий 3. Натрий NO3. Реакцияны теңестіру қажет. Күміс 3 болып кетті. Наяқа 3 қоям. NO3-тен 3 болды. Натрий нитратын алмастырамыз. 3 қоям. Натрий 3, наяқта да натрий 3. Реакция сонымен теңесті. Күміс нитраты ерітіндісін артық мөлшерде натрий фосфатының ерітіндісіне құйғанда 5.98 грамм тұнба. Тұнба енді мынау. Осының массасы 5.98 тұнба түсілді. Күміс, күміс нитратының ерітіндісіндегі күміс ионының саны деп тұр. Тек мына жерге X астына молекул массалары есептелінеді. Есептейікші, қанша шығады екен. Қосу 31, қосу күміс 95 жаттап тұрмыз. Күміс 108 еді. Көбейтеміз оны 3-ке. 324, қосу 95. 419 болады емес пе? 419, ия. Енді аяқты есептеймін. 48, қосу 14, қосу 108. 170, көбейтеміз оны 3-ке. 510. Пропорция 510. Көбейту 5.98 бөлу 419 7.28 7.28 енді 7.28 енді лестейміз күміс нитратын жазам сырылқы қойымда күміс ионының дегендіктен мына жерге күміс ион деймін нан массасы шықты 7.27 ал оның мр 510-ды 3-ке бөлем. 170. 3-ке бөлеміз. 170. Енді мынаның ион саны сұрағандықтан не істеймін? X. Астына 6-дан 02. 6-дан 02. Көбейту 7.27 бөлу 170. 0-де 25. 0-де 225. 25, сонда 2.5 көрінде оның 22 дәрежесі. Енді бүтін сан оңға қарай біз бір сан жазғандықтан 2.57, ал дәреже 22 емес, 23 емес, сонда 22 болып кетеді. 2.5, оның 22. Қайсысына сәйкес келеді? Ос варианты деген бәріне. Так, және соңғысы, мына мынандай есеп келеді. Бұл да көп келетін есептердің бірі. Так, магний сульфаты концентрациясы 0.1 мол-литр ерітіндідегі магний ионының массасы 0.228 грамм болса, осы заттың диссоциациялану дәрежесін тап дейді. Давайте бірінші берілгенінді жазбай. Не нәрсе уже бізде дайын. Концентрация берілген дұрыс па? СМ. Магний сульфатынікі. Мүмкін 0.1 мол бөлінген литр. Тағы не бар бізде? Магний ионының массасы. Масса магний ионынікі. Мына жерде 2 қалып кеткен. 0.228 грамм. Так, диссоциацияның дәрежесін тап дейді. Альфа қаншаға тең дейді? Олай болса, бірінші мен зат мөлшерін табу болуым керек. Зат мөлшерін табу үшін масса бөлінген молекул массаға деймін. Масса менде 0.228 бөлу сол магнийдің период кестесі атомдық массасы 24-ке. Сонда 0.228 бөлінген 24-ке. 0.0095 екен. 0.0095. Енді не істеймін? Жаңағы диссоциациялану дәрежесі не? Бөле салам. 0.0095-ті бөлемін 0.1 мол бөлінген литрға. Сонда Д варианты болады. 0.095. 0.095.
0.95. Bize tanış kısmı oldu ki. Esep sunuk mu? Ya. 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 Так, жалпы эсептер солай. Тағы да қандай неден қиналып жатырсыздар? Электролиттік диссоциациядан қиналып жатырсыздар ма? Оны қарастырып болдық. Мына Word форматындағы мына тақырыптың есептері керек пе? Жіберейін бе или қажет емес пе? Дәл осы ма? 45 сұрақ. Жағай, керек. Жібере беріңіз, ағай. Окей. Так, болды деймін ба? Басқа сұрайтындарыңыз жоқ сияқты? Рахмет, ағай. Так, қатысқандарыңызға көп көп рахмет. Не дейсіз? Тез, Раушан апай айтып отқан. А, жоқ, оны әлі құрастырып үлгермедік. Раушан апайларыңызбен бір хабарласып, қашанға екендігін белгілеу керек. Біз өзіміз ана практика деп есебімен миымыз ашып жүрші, шынымен. Запись ты учишься на то.